Бізде келесі есебіміз 21-ші есеп. Өзекшесі соленоид дейді. Оны болмаса бізде мынандай мыстан ұрылған ғой. Соленоид дегеніміз. Мысымды осылай ұрайтын болсақ. Осындай бір бізде орын пайда болады. Осының ішіндегі индукция V0 дейді. Мында қазіргі индукциясы оның V0 дейді. Енді біз осыған бір болат өзекше енгізетін болсақ, яғни біз мынадан алып келеміз де, мына бір болат өзекшені мынаны кіргіземіз. Енді біз жақсы білеміз оны. Егер болат өзекшені, не болмаса темір өзекшені, не болмаса магнитті катушкаға кіргізетін болсақ, онда бізде мына жерде магнит өрісінің артатынын білеміз. Олай болатын болса, бізде үш жердегі болаттың магнит өрісі берілген екен, 8000. Олай болатын болса, бізде V пайда болған, өзекшені салғаннан пайда болған магнит индукциясы ол mu есе бастапқы индукция артады деген сөз. Яғни, мынау 8000 есе болады, қайтеді екен, мына жердегі өрісті күшейтеді деген сөз былайша айтқанда. Олай болатын болса, біз екеуін бір-біріне көбейтіп саламыз. Иә. Олай болатын болса, бізде 2 милли, яғни 2 милли тесла дегенді біз бірден миллиді минус 3 дәрежемен жазуымыз керек болды. 2 көбейтілген 3 дәрежесі көбейтілген, бізде 8000, ол 8 көбейтілген 3 дәрежесі 303 дәреже деп жазып берейік. Енді міне дәрежелер кеткелі тұр. 2 8 16 16 тесла. Міне 8000 есе артқан кезде біздегі жаңа катушкада пайда болған магнит өрісі осынша деңгейге дейін өседі екен балалар.